Армысыз көрермен, эфирде 24 кезет арнасының жаңалықтары жариашы мен Алия Шермағанбет. Каспийдің жағасында ұлттық теңіз жасағы құрылады. Төтенше жағдайлар министрі мемлекет басшысының қабылдауында болып атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Шыңғыс әрінов 20 өрт сөндіру депосы салынып жатқанын да сөз етті. Азаматтық қорғау саласындағы атқарып жатқан жұмыстар мен жоспарлар жөнінде де есеп берді. Қазір министрлік табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлардың алдын алу және жедел әрекет етуді жетілдіру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Төтенше жағдайлар министрлігінің штаттық құрылымын оптимизациялау, материалдық техникалық базаны нығайту туралы айттым. Жаңа өрт сөндіру деполарын, құтқару станцияларын, сондай азаматтық қорғаныс академиясын салу, авиация паркын жаңарту сөз болды. Бұдан бөлек, президентке қазіргі уақытта жүргізіліп жатқан құтқару бөлімшелерін цифрландыру, кадрлық әлеуетті арттыру және азаматтық қорғаныс органдары қызметкерлерін әлеуметтік қорғауды күшейту бойынша қабылданып жатқан шаралар туралы ақпарат берілді. Енді отандық компаниялар Қытайдың ірі порттарынан жүктерді тікелей тасымалдай алады. Қазақстанның жүк көліктеріне Қытайдың Шалғай аудандары мен теңіз порттарына емін-еркін кіруге мүмкіндік беріліп отыр. Осы елдің транзиттік әлеуетін жаңа деңгейге шығарып отырған құжат Сенат қабырғасында мақұлданды. Қазақстан әлемнің 42 елімен тұрақты жүк тасымалын жүзеге асырып келеді. Бұл тұста бауырлас түрік елдерімен барыс келіс, алыс берісіміз көбейген уандады. 2023 жылы Қазақстан мен түркі мемлекеттері ұйымына мүше мемлекеттерінің арасындағы жүк тасымалы 35 миллион тоннаны құраған. Айталық, Өзбекстан мен былтыр транзиттік жүк тасымалы 23 миллион 545 мың тонна, Қырғызстан мен 6 миллион 496 мың тонна, Түркия мен 4 миллион 175 мың тонна және Әзербайжан мен 498 мың тоннаны құраған. Аталмыш түркі елдермен жүк тасымалы бір жылдың ішінде 20%-ға артып отыр дейді мамандар. Ақтау портында салынатын контейнерлі хаб пен кедендік рәсімдердің жеңілдетілуі тасымалдау көлемін тағы да еселей түспек. Ақтау портын және құрық портын теңіздің ноугубительный работ жасап жатырмыз. Биыл құрық портына 22,3 миллиард теңге бөлінген, сол жұмыс биыл бітеді. Контейнерный хаб биыл тегесі бітті, оны 43 миллиард теңге көзделген, ол инвестиция тартылған, Ляньюньган порт мен қосымша предприятия жасайды. Сенаторлар сондай Қазақстан Республикасының үкіметі мен Қытай Халық Республикасының үкіметі арасындағы халықаралық автомобиль тасымалдары туралы келісімді ратификациялады. Бұл келісім еліміздің транзиттік әлеуетін жаңа деңгейге шығарады. Құжатқа сәйкес енді қазақстандық жүк көліктері Қытайдың түкпір-түкпіріне емін-еркін қатынап, осы елдің ірі теңіз порттарына дейін жете алады. Бұрын қазақстандық жүк көліктері Қытайдың шекаралас аудандарына барып қайтумен ғана шектелетін. Жаңа келісім ақпараттық технологияларды енгізуге, тасымалдар үдерісін жетілдіруге, сондай-ақ екі ел аумағына автокөліктердің емін еркін ішкерлей кіруіне жол ашатын болады. Бұған дейінгі келісімге сәйкес қос мемлекеттің жүк көліктері тек шекара маңындағы қалаларға ғана кіре алатын. Енді отандық автотасымалдаушылар жүк шоғырланатын ірі қалаларға, сондай-ақ Қытайдың халықаралық теңіз порттарына дейін бару мүмкіндігіне ие болмақ. Сенат қабырғасында қабылданған құжаттар Қазақ елін ірі транзиттік хабқа айналдыруы тиіс. Алайда мыңдаған жүк көліктері басып өтетін жолдарымыздың сапасы қандай, олар халықаралық талапқа жауап бере ме деген ой мазалайды. Оны күтіп баптауға болашақта бюджеттен бөлінетін қаржы жете ме деген орынды сұрақ туындайды. Стоимость строительства и реконструкция. Халықаралық және республикалық маңыздағы автожолдың бір шақырымын салуға 1,5-2 миллиард теңге жұмсалады. 2023 жылы ақылы жолдарды күтіп ұстауға 68 миллиард теңге жұмсалған, ал жиналғаны тек 30 миллиард теңге. Осы орайда транзиттік саладан экономикалық пайда қандай болады? Министрліктің бұған жоспары бар ма? Көлік министрлігінің мәліметінше, биыл республикалық және халықаралық жолдарды күтіп ұстауға 70 миллиард теңге бөлінеді, ал ел аумағынан өтетін шетелдік жүк көліктерінен бюджетке едәуір қаржы түседі. Қуандықтан Абас, Ержан Рахманбердиев, 24 кезет. Елдегі 24 әуежайдың тек 14-інде ғана жүк қоймалары бар. Осыған байланысты көлік министрлігі және Қазақстанның авиациялық әкімшілігі жүк тасымалдау әлеуеті кенжелеп қалған әуе айлақтарына мән бермек. Мәселен, биыл Өскемен қаласында жаңа жүк терминалы ашылды. Алдағы уақытта Орал қаласының халықаралық әуежайында да қосымша жүк қоймасы пайда болады. Астана, Алматы, Ақтау, Атырау, Түркістан және Шымкент қалаларындағы әуежайларды жаңғырту жоспары тағы бар. Бұл туралы бүгін елордада өткен халықаралық жүк тасымалдау конференциясында айтылды. Екі күндік іс-шараға халықаралық әуе жүк тасымалы қауымдастығының өкілдері де қатысып жатыр.
Тиака деген халқарлық ұйымы, ол жүк тасмалдау халқарлық ұйымы. Олардың штаб-квартирасы Америка құрама штаттарында орындасылған, және де Бельгия қаласында, Еуропада тағы да бір офисі бар. Бүгінгі екі күнде бізде екі күнге тақырыптың маңыздығы ол бірінші күнде мультимодальдық логистикалық, оған қоса транзитті хаб, және карго, карго дегенде жүк тасмалдау тақырыбын талқылаймыз. Екінші күні ол да бізге өте маңызды тақырып деп саналады. Ол цифровизациялық және жанындағы тақырып. Қазақстан is a huge country. Қазақстанның әуе арқылы жүк тасымалдау әлеуеті мен мүмкіндіктері жоғары. Өйткені мемлекет батыс пен шығыс арасында тұрған ірі көпір іспетті. Бірақ импорт пен экспорт көлемі арасындағы айырмашылық жоғары. Осыны теңестіру керек. Бұл бағыт салаға жаңа инвесторларды тартуға мүмкіндік береді. Қазақстан Республикасының мемлекеттік кеңесшісі Ерлан Қаринның төрағалығымен мемлекеттік рәміздер мен ведомстволық о және оларға теңестірілген өзге де наградалар геральдикасы мәселе жөніндегі республикалық комиссияның отырысы өтті. Комиссия отырысында мәдениет және ақпарат министрлігінің сондай-ақ Ақтөбе облысы әкімінің есептері тыңдалды. Ерлан Қарин мемлекеттік рәміздерді қолдануға және пайдалануға қатысты бірқатар өзекті мәселелерді атап өтті. Сондай-ақ осы бағыттағы жұмысты жетілдіру бойынша нақты тапсырмалар берді. Жиын барысында өңірлерде мемлекеттік рәміздерді пайдалану бағытындағы бақылауды күшейту және жұмыстың тиімділігін арттыру ұсынылды. Сонымен қатар бекітілген стандарттардың сақталуын қамтамасыз ету мақсатында уәкілетті органдарға мемлекеттік рәміздерді дайындайтын мекемелермен жұмыс атқару ұсынылды. Отырыстың қорытындысы бойынша Ерлан Қарин мемлекеттік органдарға заңнамалық базаны жетілдіру, мемлекеттік және ведомстволық наградалардың бірыңғай жүйесін ретке келтіру үшін бірлескен жұмыстарды өзара үйлестіруді тапсырды. Петропавлда су тасқынан зардап шеккен тағы 47 отбасы баспаналы болды. Бірлік шағын ауданда жаңа үйлер пайдалануға берілді. Салтанатты шараға премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев қатысып, қоныс иелерін құттықтады. Қуанышты сәтке аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы да куә болып қайтты. Хамзина Ғалия Жаулыбаевна, нөмірі 44-ші үйдің құтты құтты болсын. Бірлік шағын аудандағы жаңа үйлердің біреуі Ғалия Хамзинаға бұйырды. Тасқыннан кейін оның үйі апатты деп танылып тұруға жарамай қалды. Біздің үй кішкентай болып еді. Мен үлкен үй берді. Енді осы үйді жақсы той думан болып, үйлері әдемі, бүкілі бар, мебель не, бүкілі жақсы. Жылағым кеп тұр қуанышымнан. Көп-көп рахмет. Бірлік шағын ауданында дайын болған үйлердің бүгін екіншілегі тапсырылды. Осылайша су тасқынынан зардап шеккен отбасыларға барлығы 100 баспана берілді. Енді бұзылған инфрақұрылым қалпына келтіріледі. Біраз жолдар қиратылды, электротұрабы зиян келтірілген. Соның бәрін мәселесін жөндеуге қазір жергілікті билік тиісті құжаттарды әзірлеп, келесі аптада тиісті министрлікке жібереді. Екі аптаның ішінде керек болған қаражатты аударатын боламыз. Жалпы облыс бойынша 4000-ға жуық үйді су басты. Қазір зардап шеккен тұрғындарға үймен бірге пәтерлер сатып алынып жатыр. Әзірге қор есебінен 300-ге жуық келісім шарт жасалды. Бірлік шағын ауданында көктемгі тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға тағы 600 үй салынады. Олар күздің алғашқы суығы түскенше, яғни қазан айына дейін тапсырылуы тиіс. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, 24 кезет. Ал Ақтөбеде көктемгі су тасқынан зардап шеккен 44 отбасына пәтер кілті табысталды. Қайырымдылық қоры есебінен сатып алынған баспаналар табиғи апаттан зардап шеккен саяжай тұрғындарына үлестірілді. Алтын Орда шағын ауданындағы 2 және 3 бөлмелі жаңа пәтерлердің ауданы 60-тан 95 шаршы метрге дейін. Сондай-ақ Есет Батыр тұрғын алабынан да үй берілді. Өңірде 1000-нан астам баспана апатты деп танылған болатын. Олардың орнына 486 үй мен пәтер сатып алынса, 517-сі жаңадан тұрғызылуы тиіс еді. Бүгінге дейін 250 баспананың кілті берілді. Екі уақыт өтті қой. 28-29-на қарай сол судың істеді, содан бастап
күтімдейміз. Жақсы, әдемерін анаптыр. Көшу, ала бөлсе бір күнде болады. Бәріне жәрмін, рахметін дейтін. Артта қалсын, жәміндіктің бәрі. Жақсылық болсын бәрін. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің белсенді жастары Елордада бас қосты. Олар келелі кеңесте экологиялық апаттардың алдын алу мүмкіндіктерін талқылады. Өрт, тасқын һәм аптап ыстыққа қалай тосқауыл қоюға болатынын саралап көрді. Тараптар тәжірибесімен бөлісіп, еңбектерінің нәтижесін де баяндады. Жастар жиыны жайлы Бекзат Аманов толығырақ тарқатады. Келесі айда Астана ауқымды саммитті қабылдайды. Жиын қарсаңында Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің көшбасшы жастары жиналып, 10 мемлекеттен іріктелген 150 белсенді әлемдік проблемаларды ортаға салды. Отырысқа қатысқан мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов биылғы саммиттің салмағын сараптап берді. В рамках председательства Шанхайской организации сотрудничества Қазақстан Шанхай ынтымақтастық ұйымына төрағалық ету шеңберінде 2024 жылды экология жылы деп жариялады. Біздің президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев экологиялық күн тәртібін ілгерілетті қоғамның әлі оқатын артыру мүмкін емес екенін атап өтті. Климаттың өзгеруі, табиғи апаттардың жиілеп кетуі мен олардың ауқымы кеңеюі бізден бірлескен күш жігерді қажет ететінін түсінуіміз керек. Бұл істе жастар қауымы шешуші рөл атқаруы керек. Күн райының күрт мінезі күллі әлемді әуреге салып отыр. Мәселен, қазір Үндістанда ми қайнатар ыстық болып жатыр. Ал Қытайдың кей провинцияларында нөсер жауып арты алапат дауылға ұласты. Ресей мен Қазақстанда су тасқынынан зардап шеккені баршаға мәлім. Табиғаттың тосын мінезіне тосқауыл болу үшін бірлік керек, дейді қатысушылар. Сегодняшнее заседание посвящается экологическим проблемам. Бүгінгі отырыс экологиялық проблемаларға арналды. Әр ел өкілдері түйткілден шығуға көмектесетін әр түрлі ұсыныстарын жеткізді. Біз де бұл салаға ерекше ден қойып жатырмыз. Былтыр өзбекстандық миллиондаған жас экологияға қатысты ауқымды шараға қатысты. Экологиядағы ең әуелгі мәселе қоқыс. Қарапайым қалдықтың кесірі бізді де айналып өтпеді. Қала тұрмақ елдің орманы мен көлі, жері мен шөлі де пластик пакеттерге толы. Сол үшін биыл Таза Қазақстан акциясы өтті. Бұл іске әсіресе жастар белсене араласты. 2,5 миллионға жуық адам қатысып, 900 мың тоннадан астам қоқыс жиналған. Оған қоса 2,5 миллионға жуық жасыл желек егілді. 5 мыңнан астам тарихи мәдени мұра нысандары қайта қалпына келтірілді. Одан бөлек Қазақстан тарапы есірткіге қарсы күреске де күш біріктіруге шақырды. Бір жыл бойы осы бағыттарда жұмыс жүргізілді. Қазақстан тарапынан Шанхай ынтымақтастық ұйымы жастар кеңесі аясында осы наркоманияға қарсы стратегияны қабылдау ұсынылды. Біздің осы 10 мемлекеттің күшін біріктіріп, жастар арасында актуалды проблемаға айналған наркоманиямен күресуге шақырғымыз келеді. Отырыс соңында қатысушылар ұйымға мүше мемлекеттердің жастарын біріктіретін бірлескен қарар қабылдады. Құжат эко-волонтерлардың халықаралық штабын құруды, жыл сайын экологиялық жобалар конкурстарын ұйымдастыруды көздейді. Сонымен қатар делегаттар бірауыздан Беларусь пен Иранның жастар кеңесіне кіруін мақұлдады. Ал төрағалық кезегі Қытай мемлекетіне өтті. Бекзат Аманов, Дәулет Кибраев, 24 кз. Өзге елдің президенттері мен жоғары мәртебелі қонақтарының кортежін ілестіріп жүру және олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Бұл міндет Астана қаласы полиция департаменті патрульдік полкының мамандандырылған батальон құрамындағы мотоциклдер экс-эскорты қызметіне жүктелген. Қосаяқты темір тұлпарларды тізгіндеген полицейлер қазір шілде айында болатын Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне дайындықтарын пысықтап жатыр. Кезекті дайындық барысын әріптесім Рият Шони көріп қайтты. Шілде айының басында елде ауқымды халықаралық шара өтеді. Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті. Бұл шараға көптеген елдің мемлекет басшылары келеді деп жоспарланған. Мәртебелі меймандарға құрмет көрсету үшін олардың кортежін мотоэскорт взводы ілестіріп жүретін болады. Қазір жігіттердің дайындығы қызға. Мотоциклдерден тұратын эскорттық взвод елде 1997 жылы құрылған болатын. Басты міндеті елге келетін жоғары мәртебелі меймандардың кортежін ілестіріп жүру. Взвод заманауи мотоциклдермен қамтылған. Бізге BMW маркалы RT950 атты BMW мотоциклі ұсынылған. Шетелден келген ресми мәртебелі тұлғаларды ілестіріп алу жүруге арналған негізгі міндеттері. Біздің ол жерде ілестіріп алу жүруде жаңағы охраняемый лица дейді ғой, сол тұлғаларды жаңағы қорғап жүру болып саналынады. Яғни біз охраняемый автокөліктің ең алдында жүреміз, және де шет жақтарында, және ең артында автокөлікті әртүрлі оқиғалардан қорғаймыз негізгі мақсатымыз.
Мото-эскорт взводы елге мәртебелі мейманның келуіне бір ай қалғанда дайындықтарын бастайды. Жоспарланған маршрутты ең әуелі өздері бір емес бірнеше мәрте жүріп өтіп, кемгеттіктерін үзейді. Барлық іс-әрекет бір келкі әрі үйлесімді болуға жет. Бір келкі жүру керек, бәрі бір пәрменмен, бірдей маневр, бірдей жылдамды ұстап отыру үшін. Арамыздағы бір арнайы инспектор бар, сол кісінің бұйрығымен. Пәрменмен бәрі орындалады, іс-шараларын барлығы. Маневр жасауға, әр жылдамдықтарға, кез келген бұрылыстарға, бәріне жаттығулар жасаймыз, толығырақ дайындалып, құлаққымыз және оның бәрі біріншіден өзіміздің қауіпсіздігімізге байланысты, және біркелкі әдемі болуға байланысты жұмыс жатырамыз. Бұл взводқа өту оңай емес. Кандидат қатаң іріктеуден өтеді. Басты талап қос аяқты темір тұлпарды тізгіндеп, түрлі кедергілерден сүрінбей өте білу қажет. Себебі кортежді ілестіріп жүру барысында кез келген оқыс оқиға туындап қалуы мүмкін. Рим папасы келген кезде ол кісінің жа келген арнайы өзінің көлігі болып, ол көліктің жа көлемі өте қысқа. Қысқа болған кезде біз ілестіріп алып жүру кезінде сол көліктің төрт дөңгелегінде төрт мотоцикл жүреді екі жағында. Ол жа көлік қысқа болғандықтан әр мотоциклдің арасындағы дистанцияда өте қысқа болғандықтан ол жерде сәл енді қиынырақ болды. Аэропортта шығарып салып жатқан кезде Рим папасы арнайы көлігімен біздің сапта тұрған мотоциклдарға тоқтап, өзінің жаңа ризашылығын білдіріп. Мотоэскорт взводы Қазақстанда тек Астана мен Алматы қаласында ғана бар. Мәртебелі меймандарға құрмет көрсетуден бөлек, бұл мамандар қоғамдық орындарда тәртіптің сақталуында қамтамасыз етеді. Көшелерде патрульдік кезекшілік ұйымдастырып, жол ережесін бұзған мопед, мотоцикл жүргізушілерін анықтайды. Риат Шони, 24 кезет. Жыл басынан бері роботты енгізу жобасы іске қосылды. Енді елде сот орындаушысының қатысуынсыз атқарушылық іс жүргізуді робот жүзеге асырады. Қазірге дейін осындай 4000-нан аса іс қаралған. Бұл туралы брифингте әділет вице-министрі баяндады. Бекболат Молдабековтың айтуынша, бұл жоба қаржыны және уақытты үнемдеуге тиімді. Әрі қағазбастылық пен адами факторды жоюға көмек береді. Проект. Это робот часы. Қазіргі уақытта роботпен 4321 іс қаралып, оның 226-сынан 6,233,400 теңге өндірілді. Жақын арада бұл пилоттық жобаны бүкіл республика бойынша таратуды жоспарлап отырмыз. Абай облысында Ертіс өзенінің жағасы қоқыстан тазартылды. Аманат партиясының Абай облыстық филиалы ұйымдастырған сенбілікке белсенді жастар мен бірнеше мекеме ұжымы болып, барлығы 100-ге жуық адам шықты. Жалпы таза Қазақстан экологиялық акциясына облыстың 80 мыңға жуық тұрғыны үлес қосты. 52 мың аула тазартылып, 35 мың тонна қоқыс шығарылды. Облысымыздың жастары, қала жастары, белсенді еріктілер, аманат партиясының мүшелері барлығы бір қолдан жең, бір жағадан бас шығарып, осында тазалық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Қаламыздың таза болғаны, өңіріміздің таза болғаны ол өзімізге жақсы. Сондықтан барша қазақстандықтарды осы таза Қазақстан акциясына белсенді түрде қатысып, елімізді, жерімізді таза ұстауға шақырамын. Алматыда мен бағындырған Алатаудың 15 шыңы жобасының жеңімпаздары анықталды. Марапатталды. Ішкі туризм дамытуға бағытталған әлеуметтік жобаның талап бойынша қатысушылар Іле Алатауындағы 15 шыңды бағындыру керек болатын. Қатысуға ниет білдірген 2500 адамның 50-ден астамы барлық 15 шыңға қиындықсыз шыққан. Жеңімпаздар қатарында зейнеткер де бар. 64 жастағы Шолпан Нұрсапина таумен жақындығын бала кезден басталған дейді. Мектепте жүргенде туған жеріндегі Тарбағатай тауына шығып ту тігетінін айтты. Зейнетке шыққалы құрбыларымен бірге топ құрып, Алатаудың шыңдарына шығуды әдетке айналдырған. Әлеуметтік жоба басталмай тұрып, 7 шыңды бағындырған Шолпан апай қалған 8 бағытты да қиындықсыз аяқтапты. Тіпті тауға үйреніп қалғаным соншалық акклиматизация да оңай болды дейді ол. Бүгін Шолпан апай жеңімпаздар қатарында. Ең қиыны Каргалинский, Каменский кішіңі солар кенді болды, өйткені өте ұзағаны перевал бүркіттас деген әгі сыпучка дейді ғой, аяғына сырғанна отырады, аяғыңды басқан сайын, аяғың артқа қарай кетіп отырады. Сол кішкене қиынырақ болған сықылды өзім ойлап қарасам. Басқалары бүйінші бәрі неге категорийны аман келді шыңына, Хришаты шыңына барған, маған өте даже ұнады.
Мен бағындырған Алатаудың 15 шыңы әлеметтік жобасы 2 жыл бұрын басталған. Мақсат ішкі туризмді дамыту, табиғаттың кереметін көрсету дейді ұйымдастырушылар. Алатауды бетке алғандар бұрыннан танымал Көкжайлау мен Фурманов шыңын бағдар етеді. Ал шын мәнінде жаңа бағыттар өте көп. Ұйымдастырушылар Альпинизм федерациясы мамандарымен кәсіби гидтармен ақылдасып, Алматы маңынан қолжетімді 15 шыңды анықтап, туристік аймақты кеңейтті. Мы сами не знали, какой будет эффект, но... Мұндай керемет нәтиже болады деп өзімізде күткен жоқпыз. Жобаға 2,5 мың адам қатысты. Жоба талабы бойынша олар өздерін шың басында суретке түсіріп, арнайы хештегті белгіледі. Оларға әр шыңды бағындырған сайын значок берілді. Нәтижесінде 57 адам 15 шыңға шықты. Әуесқой альпинистерді марапаттау салтанатына жақындаған әлемнің ең биік шыңы Эвересті бағындырған тұңғыш қазақ қызы Анар Бурашева да келді. Менің ойымша альпинистік жол ол өте қиын. Бірақ біз біріншіден өзіміздің отанымыздан бастау керекпіз. Сондықтан әр адам осы 15 шыңды бағындырған, мен ойымша нағыз патриоттар шығар. Өйткені бұл қиын, бұл жеңіл емес. Кейбіреулері жеңіл болса, кейбіреулері техникал, өте қиын, қауіпті. Сондықтан мен өте ризамын. Әуесқой альпинистер бағындырған шыңдардың қатарында теңіз деңгейінен 4000 метр биік таулар да бар. Барлық қатысушылар альпинизм техникасының негіздерін үйрететін кәсіби мамандардың дайындығынан өтті. Гүлжан Көленқызы, Сұлтан Бейсекенов, 24 кезет, Алматы. Елордалық коллекционер түркілер туралы алғашқы деректер кездесетін антикварлық кітабын таныстырды. 1726 жылы шығарылған тарихи басылымды онлайн аукционнан сатып алып, сонау Франциядан елге әкелген. Сирек кездесетін бұл еңбек енді сөредегі басқа да жинақтарды толықтырып тұр. Астаналық азаматтың жеке кітапханасы жайында толығырақ тілші тарқатады. Түркілер жайлы алғашқы деректер кездесетін көне басылымның барын коллекционер 5 жыл бұрын білген. Көп ізденістен соң аукционға шыққанын байқап, қомақты қаржыға сатып алады. Алайда оның бағасы кітап құндылығынан артық емес дейді. Это рукопись интересна тем, что бұл қолжазба тарихи Рашиди секілді танымал болмаса да өз ерекшелігі бар. Мұнда барша Орта Азиялық халықтарына қатысты құнды ақпараттар жинақталған, және бұл кітапта карта бар. Сол картада Қазақ ордасы бейнеленген. Жас коллекционердің қорында 20-ға жуық сирек кітап бар. Олар ағылшын, француз және неміс тілдерінде жазылған. Ең құндысы Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи Рашиди туындысы. Себебі бұл қазақ тарихын қозғайтын әлемдік ғылыми айналымдағы жалғыз еңбек. Бұл кітапты да 3 жыл іздеп Англиядан сатып алған. Я вот знаю много книг. Әлемде сан түрлі кітап бар, бірақ оның барлығын тауып сатып алуға мүмкіндік болмай қалады. Бірақ бұл менің хоббиім болғандықтан үнемі ізденісте жүремін. Ал егер құнды дүние тапсам, өзімді зерттеуші сезінем, жаңалық ашқандай болам. Мысалы, мына кітап алғашқы шығарылым және осындай тағы біреуі Қазақстанда бар ма, жоқ па, нақты білмеймін. Өз басым қанша музей кітапхана араласам да кездестірмеппін. Елордалық Ренаттың сирек кітаптарға деген қызығушылығы осыдан 10 жыл бұрын шетелде оқып жүрген кезде пайда болған. Еуропадағы түрлі антикварлық кітап дүкендерін ерекше ұнатып, жиі аралағанын айтады. Тіпті сирек кездесетін көне кітаптарды дұрыс күту жолдары меңгеріп алыпты. Қазір игілігін көріп жүр. Анел Еділқызы, Мөлдір Молдағали, Жарқын Өрден, 24 кезет. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.